мұрты үздіп кезіп жүрміз. Бір жетінде жаңа жатыр екен, ұп ыстық денесі әлі. Тірі қызды мәйітханадан бірақ шығарған оңтүстік Қазақстан облысында көз жұмған 6 жасар қыздың туыстары осындай жаға ұстатарлық мәлімдеме жасады. 19 жастағы жігіт Алматыдағы кәсіпорындардың бірінде жарақат алып қолынан айырылды. Бірақ кәсіпорын басшылары мүгедек болып қалған жігіт бізде жұмыс жасаған жоқ дейді. Қазақстан Ресейді 74 миллион теңге салықтан босатты. Армысыз бағайын, 7-ші арнада қорытынды жаңалықтар, студияда Гүлназ Ауданбаева. Оңтүстік Қазақстан облысындағы Сарағаш қаласының дәрігерлері тірі қызымызды мәйітханаға апарып тастады. 6 жасар бүлдіршіннен айырып қалған атана осылай зар еңірейді. Кішкентай қызды су таситын көлік қағып кеткен. Оқиғаның мән-жайын Мақсат Жақсыбайұлы біліп келді. Жаным-ау. Рахима Елеманова жен немересінен айырылып қатты қынжылып отыр. Айтуынша көлік қағып, зақымалған бүлдіршінің өмірі үшін дәрігерлер дер кезінде әрекет етпепті. Жансақтау бөліміне әкеттік деп, оның орнына мәйітханаға апарып тастап, жылы жауып қоя салмақшы болды дейді. Ал топырлап бәрімізге кірдік. Мұрты іздеп кезіп жүрміз. Бір шетінде жаңа жатыр екен байқұс, соны жаңа көрінді, жүгіріп барып ұстасам, ып ыстық денесі әлі. Сөнекен жаңағы мен былай бүйтіп, немене істедім, искусственное дыхание істедім, былай-былай. Біткен кезінде жаңағы ана іштен ауа шықты, дем алды. Дем алғандай болды. И потом көз жыбырлағандай болды. Мамау, тірі ғой, деді. Жаңа бас салты мені бітеріп, итер жіберді, жаңағы қызы көтеріп алды да, ана кішкене қызым жүгірді алдына түсіп алып тұрып. Арасы біраз жүр ғой, қайтадан реанимацияға жүгірді. Бірақ сөйтіп жүріп айырылдық дейді. Апасы, ақ халаттылар екінші мәрте жансақтау бөліміне әкеліп жатқызған соң қаралы хабарды естіртті деп отыр туыстары. Дәрігерлердің дөрекілігі мен салғырттығын айтып ызаланған туыстары аурухана басшысына барған. Бірақ бас дәрігер бұған байланысты қызметтік тексеру жүргізілген жоқ деді. Арыз шағым болып не қылатын болса, ол обязательно міндетті түрде оған шара қолданылады. Арыздар қаншалықты көп түседі? Арыз Белгі арыз күн жоқ ұмытып отырмын. Сіз бүгінгі жайт бойынша тексердіңіз бе осы кісінің мәселесін? Қызметтік тексеру жүргіздіңіз ба? Жоқ. Ал кезекші дәрігерлер бүлдіршін ауруханаға жетпей жатып жан тәсілім еткен деп отыр. Қабылдау бөлімінде ақ қаза болғаны анықталғанын айтады. Келген кезде уже өліп келген. Жарақаттар бас ми жарақаты, бас обширный ранасы бар. Келген кезде уже труп болып келген. Одан кейін Кегенеге мен прием покойға медсестра, дежурный медсестра шақырды, кеп көріңіз деп. Кеп көрдім кезе, мен көрген кезе уже реаниматолог көріп атқан еді. Көріп атқан кезе уже бұны қайтыс болды деп не қылды. Қаралы қазаға себеп болған мына су тасайтын көлік. Аулада жүрген Әмина әпкесімен қол ұстасып кетіп бара жатқан екен. Машина мына беттен келе жатқан, жаңағы екі племенцім жолдың бойында мамы үйіне кетіп бара жатқан, мамы үйі мына жерде. Куәгерлердің айтуынша соңында келе жатқан Әминаны жүк көлігі артқы дөңгелегімен жаншып кетті. Су таситын техниканың жүргізушісі осы отбасының көршісі екен. Қаза тапқан қыздың туыстарының айтуынша су таситын көліктің жүргізушісіне олар кешірім беріпті. Сондықтан қамауға алынған 26 жастағы жігіт бостандыққа шығып әзірге ешқайда кетпеу жөніндегі қолхатпен жүр. Дегенмен бұл іс бәрібір сотта қаралатын болады дейді туыстары. Мақсат Жақсыбайұлы, Бахадыр Тәжібаев, Виталий Зайнтинов, 7-ші арна, оңтүстік Қазақстан облысынан. Ал Алматыда өндірісті жарақаттан оң қолынан айырылған жігітке әлі өтемақы төленген жоқ. 19 жастағы Азамат Сағынбаев Алматыдағы кәсіпорындарының бірінде ауыр жарақат алған. Ал оның екінші қолын дәрігерлер аман алып қалу үшін 6 сағат арпалысқан. Кәсіпорын басшылары көмек береміз деп уәде етіпті, бірақ арнайы тексеріс Азамат кәсіпорында ешқашан жұмыс істемеген деген қорытындыға келіп отыр. Диас Нұрақын оқыс оқиғаның мән-жайын анықтамақ болды. Оң қолынан айырылып мүгедек атанған Азамат Сағынбаев екі аптадан бері аурухана төсегіне таңылған. Себебі ол 25 мамыр күні жұмыста жүріп өндірістік жарақат алған екен. Яғни пластикалық ыдыс шығаратын цехта жұмыс істеген жігіттің қос қолын нығыздаушы құрылғы жаншып кеткен. Өзінің айтуынша оқыс оқиғаға техника тілін білмегендіктен тап болыпты. Техникалық қауіпсіздікті түсіндірген жоқ. Бардым, барып едім, айтты осындай стажировкада жүресің деді. Бір рет жүрген болатын стажировкада. Сонымен үйреткен жоқ аппаратта отырғанда, бірінші рет болғанға аппарат. Бірінші рет отырдым. Сонымен стопты басып, тоқтатып қойып жұмыс істеп емес. Үлгеріп тұрсаң болды деді. Оның үлгеретін жұмыс емес. Екі адам жұмыс қой. Бір адам жұмыс істейді.
Абайсызда арандап қалған азаматқа дәрігерлер дереу ота жасап, оң қолын кесіп тастаған. Ауыр операция 6 сағатқа созылыпты. Себебі науқастың қан тамырлары мен жүйке жүйелері зақымданған екен. Оң қолын аман алып қалу мүмкіншілігі болмады. Өйткені онда уже ишемический изменение болған. Разможение мягких тканей, сосудистый нервного пучка. Онда уже мүмкін болмады оны. Отрывной перелом болған ғой, оң қолында. Қазір жарымжан жігіттің беті бері қарай бастады, бірақ әзірге өздігінен тамақтан алмайды екен. Сондықтан анасы күндіз түні жанында. Гүлмира Шалбаеваның айтуынша ұлына әлі өтемақыда төленбепті. Тек жұмыс беруші компания қолдан келгенше көмектесеміз деп уәде еткен. Құры сөзбен айтып жатыр енді, сөзбен. Құры енді Германияға апарамыз, протезіне қол саламыз, жаңағы бүткілі қаржылай жағдайларын жасаймыз дейді, бірақ әлі неткен жоқ енді. Ал компания басшылары бұл жағдайды өндірістік жарақатқа жатқызуға болмайды дейді. Себебі жас жігіт аталмыш кәсіпорында жұмыс істемеген екен. Сондықтан оқыс оқиға болар күні ол ешкімнің рұқсатынсыз өз бетімен жұмысқа шыққан дейді компания өкілдері. Несколько дней приходил. Азамат Сағынбай бізге жұмыс сұрап келген, бірнеше күн тәжірибеден де өтті, бірақ нақты құжат жүзінде қабылданған жоқ. Соған қарамастан ол жексенбі күні кәсіпорынға келіп, аппаратпен жұмыс істеген, салдарынан қолын жарақаттап алды. Жарақаттанған жігіттің жұмыс берушімен ешқандай еңбек келісім шартын жасаспағанын еңбек инспекторлары да растап отыр. Сондықтан олар қандай да бір шара қолдануға дәрменсіз екен. Жұмыс беруші Азамат Сағынбайпен жұмыс қатынасында болмаған, оны ешқандай жұмысқа тартпаған. Ал куәгерлердің айтуы бойынша ол Азамат Сағынбайды ешқайсы танымайды, қайдан келген, қалай жұмыс істеп жатқан ешқайсы деп сол оқы болған кезде көрмей қалған ешқайсы. Мұндай жағдайда жәбірленуші жігіттің сот арқылы өтемақы өндіріп алуына толық құқығы бар екен. Алайда компания басшылары жас жігітке көмек көрсетуден қашпаймыз дейді. Яғни алдағы уақытта дәрі-дәрмек пен протез салуға қажетті қаржына төлеп беруге дайын екендіктерін жеткізді. Диас Нұрақын, Шоқырат Акчурин, 7-ші арна, Алматыдан. Өндірістік жарақат алу фактілері жиілеп кеткеннен кейін жалпы жұмыс беруші мен жұмысшының арасындағы еңбек қатынасы туралы заңгер маманмен сөйлесуді жөн көріп отырмыз. Бүгін студияға Қазақстандық мемлекеттік жекеменшік әріптестік орталығы заң департаментінің директоры Арман Мұқажанов келіп отыр. Кешірім, құрметті көрермендер. Арман мырза, жаңа ғана сюжеттен көрдік, жарақат алған жігіт ешқандай келісімшарт жасамапты. Мұндай жағдайда кім кінәлі, жігіт пе әлде кәсіпорын иелері ме? Меніңше екі жақты кінәлі, кәсіпорында жігітті жұмыскер. Өйткені ол заң бойынша екі жақтың міндеті келісім шарт жасау қол қойып. Жасалмапты. Осындай жағдай болып қалыпты. Не істеу керек? Енді шағымдауға болады. Кімге? Мемлекеттік жаңа айтылған еңбек инспекциясы. Да, еңбек инспекциясына, немесе прокуратура органына, немесе соңғы инстанция сотқа шағымдауға болады, талап етуге болады. Сол жерде сотта өзінің мүдделерін қорғауға тұрмысуға болады. Ал егер келісім шарт жасалса, заң бойынша жұмыс беруші өндірістік жарақат үшін өтемақы төлеуге міндетті ме? Еңбек кодекс бойынша әрине міндетті. Ол жазылған, әсіресе сондай бап бар, өтеуге міндетті. Болсын келісім шарт? Болсын келісім шарт болу керек, әрине жұмыс берушінің кінәсі болу керек. Түсінікті. Арман мырза, көп-көп рахмет. Енді көрермендер осы айтылған сұхбаттан өзіне пайдасын алар деген үміттеміз. Сізге рахмет. Астанада Цесна астық концерні өндіретін нанның бағасы қымбаттап кетті. Соңғы 6 жылда ауыл шаруашылығы басқармасынан бағасын меморандум көмегімен бір қалыпты ұстап тұрса, биыл Цесна астық одан бас тартқан. Енді дастархандағы бас төнімнің құны 55 теңге тұратын болды. Мұның себебін аталған концерн басшылығы бидай мен ұнның қымбаттауымен түсіндіріп отыр. Бидайдың бір тоннасы 48 мың тенге, одан жасалатын бірінші сорттағы 10-65 тенге, ал меморандум аясында біз бағаны 50 тенгеден асырмауымыз қажет болды. Бұл бізге тиімсіз болғандықтан бас тарттық. Оның үстіне жанар жағармай да қымбаттады. Илья Мешериковтың айтуынша, нан бағасы 60 тенгеден асып жатса, мұны алып сатарлардың ісі деп ұғу керек.
халықаралық экономикалық қарым-қатынас жасамай, Қазақстан дербес түрде дами алмай, сондықтан мемлекет аралық ықпалдастық, яғни Еуразиялық экономикалық одаққа кіруіміз заңдылық. Бүгін орталық коммуникациялар қызметіне келген мәжіліс депутаты Жамбыл Ахметбеков осылай деп мәлімдеді. Сондықтан қоғамда интеграцияға қатысты кертартпа пікірлердің туындамаған абзал, тәуелсіздігімізді жоғалтамыз деген қауіп жоқ. Керісінше, бәрі де ел игілігі үшін жасалып отыр, деді депутат. Тәуелсіз еліміз, Біріккен ұлттар ұйымына мүшеміз, әлемдегі Қазақстанның абырой бетелі жылдан жылға артып келеді. Біздің дамып келе жатқан экономикамыз бар. Құрылған қалыптасқан түрде саяси жүйеміз де бар. Сондықтан Еуразиялық экономикалық құру егемендігімізден айырады деген пікірден де келісе алмаймыз. Әлем жаңалықтарына ойысақ, бірнеше елде халық наразылық шерулеріне шығып жатыр. Олардың арасында жастар да, зейнеткерлер де бар. Тұрғындар өз талаптарының қала көшелеріне шығу арқылы жеткізуде. Наразы халық пен полицейлер арасында жағдай ушығып тұр. Әлемді шулатқан оқиғалар жайында Гүлзира Мырзахан әңгімелеп берсін. Білім беру жүйесіне өзгеріс енгізіңдер. Осындай наразылықпен Чили жастары қала көшелеріне шықты. Олардың сөзінше мектептегі сапасыз білім беру мен жекеменшік қымбат оқу орындары жастардың адамша білім алуларына кесірін тигізіп отыр. Полицейлердің айтуынша бейбіт шеруге 20 мың адам шықса, ұйымдастырушылар олардың саны 80 мың болды деп отыр. Әзірге қанша адам ұсталғаны мен зардап шеккендер саны белгісіз. Шенеуніктердің айтуынша қарсылық танытқан жастар жол белгілері мен автобус аялдамаларын қиратыпты. Ал Аргентинада мыңдаған зейнеткерлер мен кәсіподақ мүшелері мемлекеттік зейнетақы агенттігі алдына жиналыпты. Олар үкіметтен зейнетақыны көтеріп, жеңілдіктерді ұлғайтуды сұрады. Біз барлық жұмысшылардың құқықтары бірдей қорғалуын талап етеміз. Гаитиде де халық наразылығы ушығуда. Протестке қатысқан мыңдаған адам президент Мишель Мартелли сайлау уақытында елді босатсын деген талап қоюда. Оппозиция өкілі Бирон Обидзидің айтуынша, президенттің кетуі таза және айқын сайлау өткізуге септігін тигізеді. Халық президенттің кетуін талап етіп отыр. Ол кетсе, елде президент сайлауы әділ өтеді. Рио-де-Жанейро қаласының діни қызметкерлері футбол қарсаңында жарнама ретінде түсірілген бейне баян авторларынан 7 миллион евро талап етуде. 37 секундтық мына бейне баянда қаланың бас көркіне айналған мұнараға спорттық жейде кигізілген. Осыған байланысты мұнара иелері бейне ролик авторларына діни сезімді қорлады деген айыппен шағым түсіріпті. 25 жастағы таспаққа футбол чемпионатында Бразилия жеңіске жететінін болжап берді. Ол Бразилия мен Хорватия арасында болатын тартыста алғашқысы жеңіске жетеді деген таңдау жасады. Бұл біз үшін өте қызық. Себебі таспаққа талғам болмайды. Сонымен бірге біз аймақтағы теңіз таспақаларын қорғау мәселелеріне де көңіл аударғымыз келді. Таспақаның алдына балғы ілінген екі елдің туын іліпті. Бастапқыда ол ортақ жеңіс деген нұсқаны таңдап, екінші ретінде Бразилияның туындағы балықты қалапты. Гүлзира Мырзахан, 7-ші арна. Енді хабарымызды жалғастырып көретін ақпараттарға тоқталамыз. Қазақстан Ресейді 74 миллион теңге салықтан босатты. Көршілігі мұндай жеңілдік не үшін жасалғанын бірер сәттен кейін айтамыз. Қарияны алдаған кім? Қарағандылық ардагер телефон қызмет үшін ақша төлеуден бас тартып отыр. Әрбір сан-салоннан шыққандай болып мәжбүр отырмыз. Қарияларға тосын сый. Бүгін Астанадағы қарттар үйіне шаштараздар келді. Қазақстанның 2010-2014 жылдарға арналған индустриалды бағдарламасындағы шетелдік инвестициялар көрмесінің аясында бүгін мемлекет басшысы бірқатар жобаның іске асу барысымен танысты. Оның ішінде Абу-Даби Плаза, Астана Экспо 2017, Көкжайлау тау курорты және Алматыдағы медициналық орталық жобалары бар. Сондай-ақ мемлекет басшысы шетелдік инвесторлар кеңесінің аясында Поль Фарма бақылаушылар кеңесінің президенті Ержи Старакпен автомобиль, металлургия, азық-түлік және энергетика салаларында жұмыс істейтін Глинкор Эстрата компаниясының бас атқарушы директоры Айван Глазенбергпен тағы басқа құрметті шетелдік меймандармен бірнеше кездесу өткізді. 43 миллиард теңгенің 33 миллиардын Самұрық қазына ұлттық әл-ауқат қоры қайырымдылыққа жұмсаған, бұл не деген ысырапшылық? Бүгін сенаторлар өткен жылғы бюджеттің атқарылуын талқылау барысында ұлттық қорға осылайша шүйлікті. Сондай-ақ заң жобаларындағы кейбір сөздердің қазақ тіліндегі аудармасы депутаттардың шымбайына батты.
Әдеттегідей бейсенбі таңертеңімес тұсауа басталған сенаттың жалпы отырысынан Индира Жылқайдарова барып келді. Кеш жарық студия. Бүгін сенаттағы пленарлық отырыс қара кешке дейін созылды. Депутаттар алдында ең алдымен өткен жылғы бюджеттің атқаруы туралы есеп комитеті есеп берді. Мекеме төрағасы Қозы Көрпеш Жаңбыршынның баяндауынша, игерілмеген қаржы қомақты, елдің сыртқы қарызда ұлғая түскен. Бюджет қаржысының жұмсалуын талқылаған депутаттар агробизнес 2020 бағдарламасына қыруар қаржы бөлінгенімен қарапайым шаруалар субсидияға жарымай қалатынын айтты. Біз аймаққа барған кезде шаруалар көбінесе мына қарапайым шаруаларға, ұсақ шаруаларға қолдаудың жоқ екендігін айтады. Осыған байланысты осы бағдарламаның аяқталуына әлі 6 жыл уақыт бар. Осы ұсақ шаруаларға, өйткені осы ұсақ шаруалар еліміздегі сүт, ет, көкөніс өнімдерінің 80% осылар береді. Осыған байланысты тетіктер енгізіле ме? Жаңа тетіктер енді ашылып жатыр. Ол инвестициялық субсидия. Ол қаржы алған кездегі оны сақтандыру субсидиялары және тағы да басқа жаңа субсидиялар ашылып атыр. Жұмысын аса белсенді атқаратын сенаторлардың бірі Қожахмет Баймаханов бүгінде үндемей қала алмады. Бюджеттің қаражатын оңды-солды шашқандарды қатаң қадағалау қажеттігін еске салып, Самұрық қазына ұлттық әл-ауқат қорының қайырымдылық қорына көп ақша жұмсайтынын сынады. Жыл бойы осы мысал. Қазмұнайгазда 8,5 миллиард игерілмеген, ана мұнайгазда біраз игерілмеген деген. Мен мысалы соңғы 2-3 жылдың сметасын алдым Самұрық қазына. Мына Бахмутованың қолымен. 11-ші жылы Самұрық қазынаның несі 42 миллиард 72 миллион теңге екен. Соны расшифровкасын алдым. 33 миллиарды қайырылымды дейді мысалы. 42 миллиардтың 33 миллиарды благотворительный помощь дейді. Самұрық қазына не благотворительный фонд па не? Алайда қор басшысы Өмірзақ Шөкеев отырысқа қатыспады ма, әйтеуір сұрақ жауапсыз қалды. Ал депутаттың Көксарай су қоймасына қатысты сауалына премьер-министрдің бірінші орынбасары Бақытжан Сағынтаев жауап қатты. Неге Көксарай МЧС-тің балансында? Көксарайды я экология министрлігіне беріңіздер, я маса ауыл шаруашылық министрлігіне беріңіздер. Көксарайдың негізгі салынған мақсаты ол Қызылорда облысы үшін салынған. Қазір естіп отырмын, оңтүстік Қазақстан облысындағы бауырларымыз насостарын қойып, сояққа бір 30 мың ба, 60 мың гектар егіс егеміз ба деген бір пиғыл пайда болды деген бір. Ол пиғыл пайда болса, ол пиғыл орындалады. Менің ойымша, ол МЧС-та бола ма, Минсельхозда бола ма, жоқ, табиғат қорғау министрлігінде болған ондағы тұрған ештеңке жоқ. А егер де өзіңіз айтқандай, жаңағы Шымкенттің жігіттері келіп, суды ары тартып жатыр, бері тартып жатыр дейтін болсақ, біз бүгінгі күнде өзбек қырғыз ағайындарға өкпелейміз, сол себептен өзіміздің ішінде оны суға таласпай жақ қойса деген мүмкін ұсыныс бар. Бұдан соң сенаторлар қылмыстық кодекстегі осужденный тағы да басқа сөздердің аудармасына тоқталып тағы да сынады. Тіпті осы тұста сөзге келіп қала жаздады. Есі дұрыс емес тұлғаның Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі деп кете береді. Нұреке, мен жаңаны оған жауап бердім. Бұл редакциялық оқу кезінде түзетілетін нәрсе. Оны кім жауап береді енді? Оның бәрі түгел толығынан түзетіледі. Оны біз келтіргенбіз. Тұлға деген адам деген конституцияда көрсетілгенмен ауыстырылған түгел. Оны редакциялық оқу кезінде түгел жөндейтін. Мынау сегі, сізге мен сенейін. Бірақ қазып қол көтереміз, қабылдаймыз. Содан кейін сол қалпы сол тұлға жағы біздің қазақтың ұғымындағы, ұлттық ұғымындағы ең киелі қасиетті сөз жағы бір бес призорный сөз болып өтіп кетеді орыс тілімен айтқан кезде. Кетеді сол қалпы. Нұреке, мынау сіздің маған сенсеңіз де сенбесеңіз де біздің регламент бойынша комитеттің отырысының хаттамаларында түгел жазылған. Әрине, жоғарғы палата депутаттарының заңның мемлекеттік тілде қате жазылуына жол бермейтіні белгілі. Кемшіліктер түзетілетін болды. Мендегі бар ақпарат осы. Студия. Рахмет, Индира. Енді мәжілістегі ақпаратқа көшеміз. Қазақстан Республикасының шекарасы арқылы Қытай еліне мұнайын экспорттайтын Ресей еліміздің бюджетіне түсетін 74 миллион теңге салықтан босатылатын болады. Бұл туралы бүгін парламент мәжілісінің кезекті отырысында мұнай және газ министрі Ұзақбай Қарабалин мәлімдеді. Көршілес Ресей мұндай жеңілдікке Еуразиялық экономикалық одаққа мүшелікке өткелі ие болған, сондықтан оған кедендік баж салығы салынбайды. Ресей Қазақстанға тек тасымал үшін ғана ақы төлейтін болады, деді министр. Біздің бюджетте жаңағы тасымалдау кезінде
жобамен 74 миллион теңгедей сондай шығын болады. Бірақ та ол шығынды жаңағы өтейтін біздің заводтарымыздың жұмыс жасап, нарыққа тиісті мұнай өнімдерін беріп тұрғанымен жабылып кетеді. Мұндай жеңілдікке Қазақстан тарапы да екен. Болашақта мұнай, газ немесе басқа да шикізатты біздің ел Ресей арқылы Еуропаға өткізетін болса, салық төлемейтін болады. Құрметті қартық шағын немере шөберенің ортасында емес, тағдырдың жазуымен қарттар үйінде өткізіп жүрген қарияларға бүгін астаналық колледж студенттері қонақ болып келді. Олар көңіл мен мейірімге мұқтаж жандарға шаштараз қызметін көрсетті. Әрі қарай Кәусер Аяпберген қыз айтып береді. Қарттар мен мүгедектер үйінің тұрақты тұрғындары үшін бүгін мереке. Менеджмент және бизнес колледжінің 40 студенті бүгін тек солар үшін қызмет етеді. Шаштарын әсемдеп, қалауынша бояп береді, ең бастысы көңілдерін сұрап, мейірімдерін төгеді. Әп-әдемі қылып, бізді мереке көрмейсіздер ме? Даже әлгі әрбір сан салонынан шыққандай болып, мәз болып отырмыз. Соған рахмет қыздарыма. Жұмыстары жемісті бола берсін. Бір ай сайын келіп тұрдыңыздар, жақсы осы көңілді көтересіздер шалдарға, кемпірлерге. Айымбек Алиева шаштараз өнері және сәндік косметика мамандығын меңгеріп жүр. Бірақ мұнда қызмет көрсетіп, тәжірибесін шыңдау үшін емес, ең алдымен қазыналы қарттарға жас ұрпақтың алғысын білдіру үшін келеміз дейді. Бұл үйде 6 бірдей Ұлы Отан соғысының ардагері тұрады. Ер әйелдер шаш үлгілерін, химиялық бюролау, және де әртүрлі сәнді шаш үлгілерін көрсетіп, қызмет жасап жатырмыз. Бұл осы жерден шыға алмайтын қарт адамдарға өте үлкен қуаныш. Және де біз осы жерге келу мақсатында олар жүрегіміздің жылылығын сезінеді. Және де өсіп жатқан жас ұрпақтың үлкендерге деген құрметін сыйлау дәрежесі жоғары екендігін білдіреді. Туғаны теріс айналып, Жапанда жалғыз қалғандар мен мүгедектер мұнда келіп, үлкен бір жанұяның мүшесіне айналды. Бүгінгі де қайырымдылық шараларын олар асыға күтеді екен. Үш күн бойы осы акция болады деп біз оларға айттық. Соған арнайы олар өздерін арнайы әдемі көйлектерін көрдіңіз міне, біздің шалдарымыз костюм шалбар киіп келді. Өзі бір әжелеріміз бір бижутерияны тағып келді, өзіне көңіл аударып, олар да басқа адам сияқты күндегідей әдемі көрініп жүрісі келіп. Сәнді шаш үлгілерін жасап болған соң қариялар тоқ көңілмен серуенге шықты. Көсірейіп берген қызы Артем Злобин, 7-ші арна. Ал қарағандылық соғыс ардагері Григорий Степенко қалалық коммуналдық компаниялар алдап кетті деп шағымданып отыр. Оның айтуынша облыс басшысының ардагерлерге коммуналдық қызмет тегін болады деген уәдесіне қарамай, монополистер телефонын өшіріп тастапты. Естеріңізге салайық, биылғы ақпан айында Қарағанды облысының әкімі мен облыс компаниялар арасында меморандум бекіп, наурыз айынан бастап соғыс ардагерлері коммуналдық төлемдерден босатылған еді. Қарияның бармаған жері баспаған тауы жоқ. Ардагерлер кеңесінен бастап Нұр Отан партиясына дейін шағымданған, ал телефон қызметін ұсынатын компанияда бізде бұған қатысты ешқандай нұсқау жоқ деп шығарып салыпты. Облыстағы өзге зейнеткерлердің де жағдайы осындай екен. Бізді алдап кетті. Неге дейсіз бе? Өйткені газетте Қарағанды облысында тұратын барлық отан соғысы ардагерлері босатылсын деп жазылған. Облыстық әкімшіліктің мамандары болса, телефон коммуналдық қызмет түрлеріне жатпай деп мәлімдепті. Одан бөлек көгілдір отын да қарияларға тегін берілмейді екен. Телефон коммуналдық қызметке кірмейді. Коммуналдық қызметтерге жарық, жылу, ыстық және суық су, кәріз жүйесі, қоқыс тастау мен лифт жатады. Меморандумға ілікпеген қызметтер үшін субсидия қарастырылған, ай сайын зейнетақыға 27 мың теңгеден аса қаражат қосылады екен. Айта кетейін, қазіргі таңда облыста 432 соғыс ардагер тұрады, ал жыл басында ғана олардың саны 465 адам болатын. Хабарымыздың соңында спорт жаңалықтары. Бірінші орта салмақтағы қазақ кәсіпқой боксшысы Қанат Ислам UBA рейтингінде 3 саты жоғарылады. 17 кездесу өткізіп, 17-сінде де жеңіске жеткен Қанат Ислам 11-ші орыннан 9-ші сатыға көтерілген. Естеріңізде болса, жерлесіміз соңғы кездесуде колумбиялық Франциско Кардероны 3-ші раундта таза ұтқан еді. Өзге де спорт әлемінің жаңалықтары келесі топтамада.
Қазақстандық Алаш Прайд клубының спортшысы Қуат Хамитов Қытайдың Раф Промоушн турниріндегі үшінші жекпе-жегін жеңіспен аяқтады. Найман лақабатты отандасымыз қарсыласын бірінші раундтақ айқын басымдықпен ұтты. Раф 13 турнирі 7-ші маусым күні Қытайдың Шанхай қаласында өтті. Қуат Хамитовке қарсы леопард лақабатымен әйгілі қытайлық спортшы Чжу Цинсиен шықты. Қытай өкілі бүгінге дейін кәсіби ММА турнирлерінде 10 жекпе-жек өткізіп 8 рет жеңген, ал 2 кездесуінде ұтылған. Сонымен Қуаттан таяқ жеген Цинциеннің жеңілісінің саны тағы біреуге артты. Төбелес басталысымен-ақ қазақстандық спортшының қарсыласынан әлде қайда басым екендігі көз көріп тұрды. Қуат Хамитов ұзаққа созып жатпай алғашқы раундтақ буындыру әдісімен жекпе-жекті мерзімінен бұрын аяқтады. Алматыда тайквондодан федерация кубогы сарапқа салынатын республикалық турнир жалауын көтерді. Жеңіс тұғырынан көрінген спортшыларға ұлттық құраманың сапына ену мүмкіндігі берілген сайысқа еліміздің әр аймағынан іріктелген 250 спортшы қатысуда. Осы бәсеке тамыздың 28-і мен 31-і аралығында Алматыда өтетін әлемдік гран-при алдындағы соңғы дайындық болмақ. Турнир маусымның 14-іне дейін жалғаспақ. Сайыстың жүлде қоры 1 миллион теңгені құрады. Ари Пекасилин бастаған Қазақстанның хоккейден ұлттық құрамасының жаттықтырушылық штабы өз еркімен отставкаға кетті. Бұл тізімде команданың бас менеджері Нұрлан Оразбаев та бар. Бұл шешім өткен маусымды қорытындылауға арналған Хоккей федерациясының атқарушы комитетінің кезекті отырысында қабылданған. Жиын барысында қос маманның жұмысына қанағаттанарлықтай деген баға берілген. 51 жастағы фин елінің маманы біздің құраманы өткен жылдың сәуірінен бері баптап келген болатын. Алайда Ари Пекасилин мен Нұрлан Оразбаев өз қызметтерін Барыс клубы да жалғастыра беретін болды. Бүгінгі айтарымыз осы. Жақсылықта жолығайық.